Бай-бай өмір өтесің ау бір күні, қиясың ау қуанышты күлкіні, өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Бай-бай өмір өтесің ау бір күні. Қазақ халқының дара тұлғаларының бірі, Орта Азия мен Қазақстанға есімі мәлім аса үлкен қоғам және мәдениет қайраткері Темірбек Қараұлы Жүргеновтің ұлтымыздың әдебиеті мен өнеріне қосқан орасан зор еңбегі бүгінгі таңда біртіндеп зерттеліп, ел игілігіне айналып жатыр. Мәскеуде өткен қазақ өнерінің 10 күндігі Темірбек Жүргеновтың триумфы болды. Сахнада әйгілі Қыз Жібек пен Жалбыр қойылды. Қазақ операсының тұсауы кесілді. Ол ұлт өнерін асқар биіктерге көтере алатын ірі тұлға екенін дәлелдеді. Алматыдағы болашақ опера және балет театры бой көтеретін орынды да анықтаған өзі. Алайда шаңырақ көтергенін көре алмай кетті. Сұм тағдыр өмірін ерте қиды. Сталиндік репрессиялар басталды. Пятьдесят тысяч трудящихся Алматы собрались на общегородской митинг одобрить приговор военной коллегии Верховного суда над право-транскистской бандой убить изменников. 1937-1938 жылдары Советтік Қазақстанда 118 мың адам сотталған. Оның 25 мыңы ату жазасына кесілген. Атылғандардың дені ұлт көшбасшылары, ағартушылар, зиялы қауым өкілдері. Осы зұлымдықтың кесірінен Темірбек Жүргенов 1937 жылы 3 тамызда Қазақстан Компартиясының 1-ші съезі жүріп жатқан сәтте тұтқындалды. Өзінің кезекті съезіне баяндама дайындамақшы кезінде қара машинамен алып кеткен. Жары Дәмешке бір нәрсе айтқысы келді ме, қайта-қайта мойнын бұрып қараумен болды. Не айтқысы келді екен? Не айтқысы келді екен деген сауалдар өмір бойы Дәмештің көкейінде қалып қойды. Өзіне жабылған жалған айыптарды Темірбек мойындамағанымен тергеу-тегеуіне қойсын ба? Жылы 25 ақпанда Алматы түбіндегі Боралдай маңында Рысқолов, Сейфуллин, Нұрмақов, Қожанов, Асфендияровтармен бірге атылды деген дерек бар. Дәмеш Ермекова халық жауының жары ретінде пәтерінен болды. 58 баптың 17 тармағымен 8 жылға кесіп соттап жіберді. Түрменің іші толған әйелдер деп есін алады Дәмеш Ермекова. Тіпті кейбіреуін емшектегі балалармен де алып келген. Бәріміз қайғының қара бұлты басып зар еңірейміз. Көз жасымыз көл болады. Ақыры этап қалынып, Ақмоладан бірақ шықтық. Ұлы Отан соғысы басталысымен соғысқа алыңыз деп жүздеген арыз жазып, мамандығым дәрігер, мына лагерде жүргеннен гөрі қан майданға араласып, әскерилерге қолдан келген көмегімді көрсеткім келді. Амал не? Жазған өтініштерімнің біреуіне де жауап ала алмадым. 1957 жылы КСРО жоғарғы сотының әскери коллегиясы Темірбек Жүргеновті толық ақтап шықты. Дәмеш қалған өмірін жарының адал атын асқақтатуға жұмсады. Бүгінгі Қазақстандағы көптеген білім ошақтарының бой көтеріп, дамуына тікелей мұрындық болған ұлт жанашыры Темірбек
Жүргенов. Оның есімі Ұлттық өнер академиясына сондықтан да лайықты. Өнер саласында жүрген әрбір жанның Темірбек Жүргенов рухының алдында қарыздар екені де сөзсіз. Ұлттық өнеріміздің әр саласындағы жеткен жетістіктері ұлы темкеңнің еңбегінің нәтижесі екені анық.